Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Майра Салтбек қызы. Бүгінгі видеода үй жағдайында духовкада пісетін шашлик жасайтын боламыз. Далада пісетін шашликтен кем емес, өте дәмді сондай иісі керемет болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен бауырымызды жақсылап жуып, төрт бұрышты етіп, кубиктап турап алатын боламыз. Шашликке турағандай турасаңыздар болады. Туралған бауырымыздың үстіне тұзымызды саламыз көзіміз жермен, және де үстіне қарабұршымызды саламыз. Және де осындай шашликтің приправасын қолдансаңыздар болады, кез келген шашликтің приправасын салатын боламыз. Үстіне чесногымызды қосатын боламыз. Оның үстіне майонезімізді салып, жақсылап араластыратын боламыз. Үстіне онымызды салып, жақсылап араластырамыз. Негізі бауырды осындай үш майға салып пісірсеңіздер өте дәмді болып шығатын болады. Міндетті емес, бірақ өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша қоссаңыздар болады. Мен осылай сыртына үш майдан қолдандым, барлығын кубиктап турап алатын боламыз. Және де бізге осындай шпажка қажет болады. Бұл бізге қазір шашлекті осыған сұғып пісіретін боламыз. Сол үшін қажет. Енді үш майымыздың барлығын осылай бір-біртіндеп жая отырып, үстіне бір бауырдан салып, орап, осы шпажкамызға тығып пісіретін боламыз. Әрқайсына төрт үштіктан салсаңыздар жеткілікті. Мекемен жартысына салдым, жартысына салмай пісірдім. Енді 200 градуста пісіріп алатын боламыз. Мінекей достар, біздің бауырдан жасалған, үй жағдайында жасалатын шашлигіміз дайын болды. Және де духовканың көмегімен пісіріп алдық. Сондай дәмді сочный болып шықты. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Өте оңай әрі жылдам жасалады. Дәмі сондай керемет болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды тәтті тағамдармен қуантыңыздар. Және де достар, менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қасында тұрған қоңыраушаны басып, все дегенді таңдаңыздар. Сонда менің әрбір салған видеоларымды жіберіп алмайсыздар. Және де мен әр күн сайын видео салудамын. Сіздерге жасаған көп деген тосын сыйларым бар, және де көп деген рецептерім бар дайындап жатқан. Сондықтан да арнама тіркеліңіздер. Келін Камайра, құлан ба.